Математика сабағына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге болатын бастауыш сынып мұғалімі Есенбекова Балжан Рыстықбаевна. Бөлім үшбұрыш симметрия. Ортақ тақырып болашаққа саяхат. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы симметриялы фигуралар. Бүгінгі сабақта сенің меңгеретінің симметриялы және симметриялы емес жазық фигураларды бір-бірінен ажырату, симметриялы фигуралардың сызбасын толықтыру. Мына тапсырмада көрсетілген әріптер, цифрлар және заттар бейнесінен симметриялы фигураларға қайсылары жататынын және қайсылары жатпайтынын тауып көрейік. Ендеше, бүгін симметриялы фигуралар, асимметриялы фигуралар, яғни симметриялы емес, және симметрия сызығы туралы толығырақ білетін боласың. Херт, жүрек. Жүректі қақ ортасынан сызық жүргізу арқылы екі бөлікке бөлеміз. Бірінші жарты бөлік, екінші жарты бөлік. Екеуін сызықтан бүктеп, беттестіріп көрейік. Екінші жартысы, бірінші жартысын толық жауып, беттесе ме? Я, беттеседі. Келесі фигура, сөкіл, дөңгелек. Мұны да тура солайша екі жартыға бөлеміз сызықпен. Бірінші жарты және екінші жарты сызықпен бүктесек, беттеседі, толық бір-бірін жабады. Яғни фигуралар симметриялы, жүргізілген түзу сызық, симметрия осы, симметрия сызығы болып табылады. Flower, гүл. Гүлді де осылайша тура ортасынан сызық жүргізу арқылы екіге бөлеміз. Бірінші жартысы және екінші жартысы беттестіріп көреміз. Екі жарты бір-бірін жапты. Яғни симметриялы сызық болып табылады сызығымыз. Симметриялы екі жартыға бөліп тұр. Келесі фигура rectangle, тік төртбұрыш. Бұл жерде екі бұрышынан түзу сызық жүргізіп беттестіріп көреміз. Симметриялы сызық болып табылмайды екен. Өйткені бір-бірімен беттесіп тұрған жоқ екі жартысы. Ал тігінен тура ортасынан бөліп сызық жүргізіп бүктесек, екі жарты бір-бірімен беттесті. Яғни сызық симметриялы сызық болып табылады, және екі жартысы бір-бірімен симметриялы. Бұл жағдайда тік төртбұрышты көлденеңнен сызық жүргізу арқылы да симметриялы екі бөлікке бөлуге болады. Жүрек, гүл және тік төртбұрыш симметриялы фигуралар екен. Жүргізілген сызықтарымыз да симметрия сызығы болып табылады. Butterfly, көбелек. Көбелектің ортасынан тік сызықпен бөлдік, беттестірдік. Бір жартысын екінші жартысы толығымен жапты. Симметрия сызығы оны тең екі симметриялы бөлікке бөлетінін көрдік. Rabbit, қоян. Жарты, екі жартыға бөлдік. Симметрия сызығы, яғни екі жағы беттесті. Фигура симметриялы және жүргізген сызығымызда симметрия оси болып табылады. Мына жерде қарап отырғанымыздай А әріпі, смайлик және төртбұрыш, бұларда симметриялы фигуралар екен. Симметрия сызығы оларды
екі бөлікке, симметриялы бөлікке бөліп тұр. Енді өзіміз осыны пайдаланып көрейік. Бір бет қағаз аламыз, оны сызықпен екіге бөліп беттестіреміз, және өзімізге ұнаған фигураның суретін салуымызға болады. Ал мына жерде бес бұрыштың суреті салынған. Жазбаны ашып көрсек, симметриялы жұлдыз суреті шықты. Бірінші жартысы, екінші жартысы симметриялы ось арқылы симметриялы болып келген. Бұл жағдайларда біз симметрия осының бір ғана екендігін көрдік. Ал мына жағдайда бізге берілген шеңбер немесе дөңгелек деп есептесек, оны түзу сызықтар арқылы бөлеміз. Ол бізді центрі арқылы жүрген түзу сызық екі симметриялы бөлікке бөледі. Және бұл жағдайда симметриялы осьтың, симметрия сызығының бірнеше болатынын байқауға болады. Қанекей, симметрия сызықтарын жүргізіп көрейік. Шеңбердің центрін баса бірнеше сызықтар жүргізуге болады. Яғни симметриялы осі шеңбердің немесе дөңгелектің бірнеше болады екен. Сонымен қатар симметриялы фигуралар менен асимметриялы фигуралар да болады екен. Асимметриялы фигуралар симметриялы емес фигуралар. Олардың ортасынан қақ бөліп сызықпен жүргізетін болсақ, және оны бүктеп беттестірсек, екі жартысы бірін-бірі жаппайды. Q әрпі туралы да, G әрпі туралы да осыны айтуға болады. Яғни бұлар қандай фигуралар? Асимметриялы фигуралар. Және жүргізілген сызығымыз симметрия сызығы болып табылмайды. Келесі бейнематериалда осы алған білімімізді толықтыра түсейік. Сен білесің бе? Көбелек, шырша немесе үйеңкі жапырағының екі жартысын бірдей етіп қалай кесуге болады? Дұрыс, түрлі түсті қағазды дәл ортасынан беттестіріп бүктеуіміз керек. Қажетті фигураның жартысының суретін салып, оны кесіп, және бүктелген қағазды ашамыз. Екі жартысы бірдей фигура аламыз. Қайырғанда бір жартысы 180 градус бұрылыс жасайды. Бұрылыс симметрия осі саналатын қайыру түзуінің айналасында болады. Қайырғанда жартылары сәйкес болатын фигураларды бір-біріне симметриялы фигуралар деп атайды. Геометриялық фигураларға қара. Сен не байқадың? Дұрыс, геометриялық фигуралар симметрия осі деп аталатын түзу сызықпен бөлінген. Егер геометриялық фигураларды түзу сызық бойымен қақ ортасынан қайыратын болсақ, онда бөліктердің бірдей, яғни бір-біріне симметрия болатынын көреміз. Екінші тапсырмада бағанадан көрген білгендеріңді, ұққандарыңды еске түсіре отырып, көрсетілген суреттегі бейненің бірін аяқтап салуың керек, немесе өз еркіңмен басқа сурет салсаң да болады. Яғни, тор көздерді санап, симметрия сызығының келесі жағына тура сол бейнені қайталап саласың. Ал келесі бейне материалдағы тапсырманы орындау барысында өткен сабақтағы бұрыш, бұрышты өлшеу, өлшем градусы бойынша бұрыш салу білімімізді еске түсіруге тура келеді. Және бейнебаянды тоқтатып, тапсырманы орындайсың да, ары қарай жүргізіп, өзіңді тексересің.